Павлодардағы мектептердің шамамен тең жартысы оқу жылын дәстүрлі түрде бастайды. Бұл негізінен оқушылар саны 200-ге жетпейтін шағын мектептер. Қалған білім ошақтары қашықтан оқиды. Тек бастаушылар үшін кезекші сыныптар ашылады. Мұндағы балалар мектепке санитарлық талапқа сай кіргізіледі. Павлодар қаласындағы нөмір 37 мектепте бала саны 1000-нан асады. Оның 492-сі бастауыш сынып оқушылары. Бұл облыс орталығындағы үлкен мектептердің бірі. Биылғы оқу жылы оңайға соқпайтын анық себебі мектеп ұжымына сапалы білім, саналы тәрбие берумен қатар оқушылардың денсаулығын сақтау жауапкершілігі жүктеледі. 1-ші қыркүйек күні мектебімізде 6 кірер есік дайындалып тұр. Әрбір есіктен 15 топтан құралған бір ғана тобымыз мектепке кіретін болады. Жалпы мектебімізде барлық сақтық шаралары сақталған. Осы орталық есіктен кіретін 15 баламыз осы есіктен кірісімен мына аяқтың іздері арқылы белгіленген белгілермен мына бұл блогында орналасқан 1-ші оқу кабинетімізге балалар кіреді. Өздеріңіз көріп отырғандай 1-ші сыныптың 15 баласына арналған оқу кабинеті. Бұл кабинетте де оқушылардың арасындағы жаңағы арақашықтық сақталған. Сынып ішінде қол жуғыштар бар, залалсыздандыру кілемшесі төселген. Балалардың міндетті түрде температурасы өлшенеді және маска режимі талап етіледі. Ал медициналық қолғап кию міндетті емес. Мұғалімдер санитарлық дәрігерлер бекіткен нұсқаулармен танысу үстінде. Жұмыс сол алгоритм бойынша жүреді. Залалсыздандыру құралдарымен білім ошағы толық қамтамасыз етілген. Парталардың арасы 1,5 метр арақашықтық сақталады. Және де оқушыларда 2 бетперде болады. Оны сағат сайын ауыстырып отыру міндетті. Біздің сыныбымызда кварц қойылған, және де ол қоңырау сайын жаңағыда желдетіп тазартылып отырады. 1-90-да бастауыш сыныптарды оқитын 500-ге жуық оқушының 286-сы мектеп табалдырығын аттағалы отыр. Олардың ата-аналары кезекші сынып талабымен келіскен. Ал 210 бала жоғары сыныптағылардай үйде отырып оқиды. Аз қамтылған және көп балалы отбасыларынан шыққан 60 шақты балаға компьютер табыс етіліпті. Жалпы біздің мектебімізде енді техникалық жабдықталуға ол жағынан бізде проблема жоқ. Екі бізде мектепте компьютер кабинеті бар, одан бөлек робототехника кабинеті бар, IT технологиясы бар, бастауыш сыныпқа арналған тағы да бөлек компьютеріміз бар, компьютермен жабдықталған кабинет бар. Teacher office, мұғалімдерге арналған мұғалімдер бөлмесінде де 14 ноутбугіміз бар. Облыс бойынша 356 жалпы орта білім беру мектебінің 174-ті оқу ордысын қашықтан оқыту форматында бастайды. Мамандар интернет жағынан қиындық тумайды деп сендіріп отыр. Білім беру басқармасы бұл бағыттағы жұмыстарды аудан әкімдерімен бірлесіп жүргізген. 490-да уақыттың талабына сай барлығымыз қашықтан оқу форматына көшкен болатынбыз. Осы орайда Железинка және Баянауыл екі ауданымызда интернеттің жоқтық мәселесі туындаған болатын. Қазіргі таңда біз осы үш ай бойы оқу жылын дайындық барысында әкімшілікпен жұмысты тығыз жасауды бастаған болатынбыз. Және осы жұмыстың нәтижесінде осы екі ауданға түгелдей 86 роутерлар тапсырылған болатын. Сол роутерлардың арқасында осы екі аудан интернетпен қамтылған. Павлодардағы 166 мектепте 2300 кезекші сынып құрылған. Яғни 28600 оқушы мен 2200 мұғалім үшін жаңа оқу жылы дәстүрлі түрде басталады. Қалған ұстаздар жұмысты үйде отырып атқаратын болады. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Марат Егіліков, Хабар 24, Павлодардан.